Сәлем, достар! Бүгін біз сіздерге Mobile WinWorld таныстыратын боламыз және WinWorld'ның ішінде Skywars ойнап қарайтын боламыз. Иә, WinWorld өте көп адам кіреді бұл сайтқа және өте керемет бұл сайт, тіпті кереметтігі соншалықты, тіпті бар ғой, бұнда кәдімгідей заттар ойнайтын болсаңыз, сол мысалға басқа серверлерде, басқа заттарда аз әрең кіреді адамдар, мұнда бірден толып кетеді. Просто қатып жатсыздар, ренжімеңіздер, өйткені Вандиканы түсіріп отырмын мен, қатады, аз аз қатады Вандика. Және бүгін Skywars ойнайтын боламыз. Skywars және бұның екі түрі болады. Салу деген мындай андай сит, ол деген бірден толып кетеді заттары және бұған да аз аз адам кіреді. Ал ТМ деген, ол деген көп адам кіреді және мен осы ТМ ойнаймын. Жақсы, іші күшті. Өте көп, өте көп. Және ыдыстар. Және менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Дұрыс жоқ, бұның ішінде дұрыс зат жоқ қой. Дұрыс зат бар, иә. Осыны алайын, басқа кровать не істеймін, кроватьты осы жақсы. Осыны құрта берейін, маған керек болады. Айттым, Вандикам қатырады және ортадан шығып кет кішкене. Және бұл WinWorld'да адамдар да өте керемет сайтта, өйткені адам өте көп клиент андай. Бұда рейтингке дейін бар, кім жақсы ойнайды, соның рейтингіне дейін бар. Сондықтан маған бұндай сарылар керек емес әзірше. Сары, көк керек маған, көк, көк, көк. Бұл негізі босынікі ғой, неге сынбай жатыр? Түсінбей. Жоқ, жоқ, вот, вот, жоқ, жоқ, қашу керек. Өлдім бе? Өлдім. Әдейі, әдейі от қойды ғой бұл жерде, иә. Бұл Вайнвордқа ойнаңыздар, бұның өзінің несі болады, андай лаунчерді іздеп іздейсіздер. Сау болыңыздар. Және келесі 50 лайк болғаннан кейін видео түсіретін боламын. Көріскенше.